Сәлеметсіздер ме? Бүгін біздермен бірге 6-шы сынып Арман ТВ баспасы қазақ тілінің ұшқан ұя параграфын бастаймыз. Барлық тапсырма жауабымен беріледі. Мәтіндерді оқып, қолданылған тілдік құралдары арқылы стиль анықтаңдар дейді. Бірінші тапсырмада мәтінді толықтай оқу керек. Үшінші тапсырма қарттар күніне орай әжелеріңе арнап құттықтау хат жазыңдар. Құрметті қазыналы қарттар, сіздерді мерейлі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Айтқан ақылдарыңыз бен ақ баталарыңыздың барлығы қабыл болып, аман-есен ортамызда жүре беріңіздер. Ешқашан ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын, ұрпақтарыңыздың қызығына тоймай, төрден орындарыңыз түспесін. Төртінші тапсырма. Берілген тіркестерді екпіннің ерекшелігін түсіндіріңдер. Не үшін қойылып тұрған түсіндіру керек? Жауабын қойдық. Бесінші тапсырма. Қазақ тіліндегі екпінге бағынбайтын қосымшаларды қатыстырып 4-5 сөйлем құраңдар дейді. Бұл жерде жауапты жай ғана қоя салмай, не үшін екпін түспейді, оларға екпін түспейтін қосымшалар қандай, соларды қойып кеттік. Міне, біз ойнауға шығамыз, қызылмен белгіленгендердің барлығына, демек екпін бағынбайтын қосымша деген сөз. Біз ойнауға шығамыз. Айнұр бұлбұлдай ән шырқады. Оқушы үй жұмысын орындамады. Анасы үйден үйге дейін баласына бірнеше ақылын айтты. Міне осыларға бізде екпін түспейді. Жүктік жалғауына, болымсыз етіске, дайди, тайти деген жұрнақтар теңеулер, бұлбұлдай, мұздай, гүлдей, арғымақтай деген сияқты сөздерге. Және көмекші сөз, яғни көмекші сөз дегеніміз үнемі қасында мағыналы сөзбен бірге тіркесіп жүреді. Ал бір өзі ол сөйлемге мағынаға жата алмайды. Мысалы, үйге дейін деген сөз алайық. Бізде көмекші сөз болында дейін, ал мағыналы сөз үйге. Егер үйге деген сөзді алып тастасақ, дейін деген жай ғана сөздің өзі мағына бере алмайды. Сондықтан көмекші сөздер ешқашан екпінге түспейді. Осымен тапсырма аяқталды. Видеоны осы міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сабағымыз аяқталды.